Орталық коммуникациялар қызметінде өткізген брифингте Болат Бақауов ауысу мәселесіне де баса тоқталып өтті. Павлодар облысының 37 мың тұрғыны жыл соңына дейін сапалы ауысуға қол жеткіз алады. Егер 2016 жылы облыс бойынша ауылдарда орталықтандырылған сумен қамтамасыз ету 19,2% болса, бүгінде бұл көрсеткіш 2 есеге артқан. Павлодар облысында шағын елді мекен тұрғындары үшін ауыз су мәселесі оң шешімін тапты. Үкіметтің қолдауының арқасында ауылдарды орталықтандырылған сумен қамтамасыз ету көрсеткіші жыл сайын артып келеді. Жыл басынан бері 495 шақырым су құбыры тартылды. 3 жыл бұрын облыстағы ауыл халқының 1/5 бөлігі ғана сапалы ауыз суға қол жеткізген. Осы жылдың аяғында көрсеткіш 40,5%-ға жетеді деп жоспарлануда. Доступ к качественной питьевой воде получили более 37 тысяч сельских жителей. 37 мыңнан астам ауыл тұрғындары сапалы ауыз суға қол жеткізе алады. Келесі жылдан бастап жергілікті бюджет есебінен халқы 200 адамнан аспайтын шағын ауылдарда кешенді блок модульді орнатуды бастаймыз. Среднереспубликанский показатель по водообеспечению сел это 62,5%. Павлодар облысында тағы 30 су мәселесіне қатысты жобаларды жүзеге асыру үшін республикалық бюджеттен 9,3 миллиард теңге бөлінеді. Алдағы 2 жылда облыс әкімдігі ауылдарды сумен қамтамасыз ету деңгейін 62,5%-ға дейін жетуді жоспарлап отыр. Аслан Ертісбаев, Ертіс Ақпарат.